лаура жұмыртқадан жүн қырққандар деп осындай мердігерлерді айтатын шығар иә енді жолды осылай жонып жұқартқандардың өздерінің қалтасын жұқарту керек шығар әйтпесе жолдарымыздың жұқарған күйі жұқарған болып қала береді Оның рас банкноттарды дайындауда озық технологиялар қолданылады бірақ соған қарамастан жалған ақша жасап шығаратындардан сақ болған абзал ұлттық банктың мамандары қазақстандықтар үшін жалған ақша мен нағыз ақшаны айыру аса қиынға түспейтін айтады ең бастысы сезін қара аударып көр әдісін қолданса жеткілікті Толғырақ тілшіміз айтсын нақты ақшаны сезіну керек банкнот қағазы шытырлайды банкноталарды сараптау басқармасының басшысы асхат әбішев нағыз ақшаны жалған банкноттан ажырату үшін ешқандай арнайы жабдықтың керек еместігін айтады Қазақстан ұлттық банк деген сөздерінде қазақстанның картасында арты жағында ә, номиналы ә, қолмен сезінуге болады банкнотты аударып көру керек көрі мың теңгеден бастап жырма мың теңгеге дейін ә, түсі өзгіртетін элементі бар екі мың жиырмасыншы жылдың жеті айында төрт жүзге тарта жалған банкнот қазақстандықтардың қолында айналымда болған бұл бір миллион екі жүз мың теңге дегенмен қазақстан республикасының ұлттық банкі былтырғымен салыстырғанда жалған ақшаның саны екі есеге жуық қысқарды деп отыр қазақстанда қолдан жиі жасалатын банкноттар екі және бес мың теңгеліктер жалған ақшалардың дені алматы қаласында анықталған бас аяғы үш жүз бір жалған банкноттың екі жүз осы қаладан шыққан сонымен қатар барлық көзі нашар көретін адамдарға арналған бедерлер бар олар банкноттардың төмен жағында орналасқан осы ретте қазақстан республикасының ұлттық банкі былай деп ескертеді жалған банкноттар және монеталарды жасаған немесе өткізу мақсатында сақтаған тұлғалар қылмыстық кодекстің екі жүз отыз бірінші бабына сәйкес бес жылдан 15 бес жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айырылады гүлжан марқабаева қорытынды жаңалықтар